Бір әулеттің емес, күллі қазақтың жеңгесіне айналып үлгерген Әсел Мамытбаеваны шақырмыз келіп отыр. Қарсы алайық, аман есен жеткен Әсел ханым. Алматыдан келіңіз ал. Ал, Әсел ханым, жоқ, отырмай тұра тұрыңызшы, бізбен билеңізші, сізді көріп. Ал, жеңге, музыканың даусын қаттырақ қояйық. Ал, жеңге, құтты болсын, қош келдіңіз, келіңіз ортаға. Данияр, қолынан ұстап билетіңізші. Қандай аппақ жеңгеміз, ал, жеңге, ғанеке, ай, бәрекелді. Жеңгеміз қандай стильный. Күшті, керемет, көңілкеңіз жақсы ма? Аман сен жеттіңіз. Видеодағы образдан мүлдем бөлексіз шынымен. Кедімен кроссовканы айтсайш, қыздайсыз шынымен. Жасыңызды сұрамай ақ қояйын, бірақ бізге берілген ақпаратқа сәйкес, сіз қалада да тұрып жүрген келіншек екенсіз, кейін ғана ауылға барыпсыз. Міне соны 3 жыл бұрын көшіп барғаныңыз жайлы толығырақ айтып берсеңіз. Келіңіз, жайғасыңыз. Жайғасайық, түрлі. Иә, қазір ғана Астана әуежайынан мінекей біздің нөмір бірінші жеңгеміз келді. Жақынырақ отырыңыз мына жерге, иә? Аха. Сол жерге. Әсел ханым, қалай жеттіңіз? Жақсы. Үйдегі ағамыз аман ба? Бәрі жақсы. Аман есен. Ауыл іші тыныш па? Шүкір Аллаға, аман есен. Керемет. Қазір ауылда немен айналысасыз? Не кәсіп және 4 жылдан бері өміріңіз қандай, қалай өтеді жалпы? Тіршілігіңізді айтып беріңізші. Күн тәртібіңіз. Қай ауыл екенін сұрай кеттім деп отыр. Біздікі негізі Алматы облысы, Кеген ауданы, Тоғызбұлақ ауылының келіні болам. Өзім Тараз қаласының Мерке ауданы, Қарық Батыр ауылының тумасы болам. Жайлы ояққа үйленгенімізге, отбасы құрғанымызға біздің 14 жыл болды. Жайлауға шыққанымызға 3-4 жыл болып қалды. Сонымен қалада тұрып көшуіңізге себеп жайлауға барғыңыз келді. Сағындыңыз ба? Қалай болды бұл шешімді, кім қабылдады? Негіз жолдасым өзі ауылда тұрады ғой, сосын ауылда сол өзіміз мал жанмен айналысайық деп солай шешім қабылдап 4 жыл болды үстіп жайлауға шығып мал жанымызды ары қарай өсіріп өркендетіп жатқанымызға. Міне қазір видеодан үзінді көрсетіп жатыр, міне жолдасыңыз екеуіңіз, иә? Иә. Керемет. Тамаша. Бұл видео бүкіл әлеуметтік желінде бірінен кейін бірі тарқап жатыр, оны өзіңіз де байқайтын шығарсыз. Не деп жазып жатыр көрермендер? Жалпы танымал болып кеткен қалай екен? 10 миллионнан асыпты видеоларыңыз. Негізі мен өйтіп слишком бүйтіп көтеріліп кетеді деп ойлаған жоқпын. Просто әшейін ермек үшін сондай кезде түсіремін, кейіне былай арнайы өзімді бүйтіп дамытып ой деп лайк жинау үшін емес, просто өзім ермек қылып қой баққанда сол кезде түсіремін. Ал былай қумаймын ол жағынан деп. Басында сіздің Ернар қайныңыз бастапты, иә, видеоны түсірген екен, жүктеген екен, содан кейін сіз парақшаңызды аштыңыз. Сол себепкер болды ғой, иә, парақшаңыздың ашылуы. Жоқ, негізінде өзім тек қана TikTok желісінде ғана не алатын, ермек қып соны ұстап отырдым, өйткені ғана қой баққанда кішкене ішім піспас үшін аттың үстінде жүргенде соны қарап отырып сөйтіп уақыт өткізетінмін. Мына видеоларды көріп ауылға барғыңыз келіп кетті ғой. Ай, шіркін, ай. Жайлау ғой мынау, жаңа Кеген ауданындағы Тоғызбұлақ. Қараша жайлауы. Бұл Қараша жайлауы. Иә, сол біздің Тоғызбұлақтан 4 сағаттық жер ары қарай. Қанша ұл қыздарыңыз бар? Ау. Қанша ұл қыздарыңыз бар? Екі ұл, екі қызым бар. Бәрекелді. Барлығы бірге тұрып жатсыздар ғой. Иә. Оларды неге үйретіп үлгердіңіз 4 жыл ішінде? Аттың үстіне мінет шығар. Мінет әрине, ауылда өскен әр бала аттың үстіне ойнайды ғой. Сізге көмектеседі шығар үй тірлігінде? Иә, көмектеседі. Мал бақсын. Иә. Жазда жайлауда боласыздар, қыста қайда боласыздар? Қыстауда боласыздар. Ол жақын барасы? Ауыл мен екеуінің арасы бір 2 сағаттық жер ғой. Ернар алдында да түсіргені бар еді, бір қыста қой баққан, сол түрі ең бірінші алғашқы видеом сол болды. Ернар екеміз аяқ асты кезіп қап, содан түсірген болатын негізінде. Ол өйтіп ары қарай дамып кетеді, неғып кетеді деп ешқандай ойыма кіріп шыққан жоқ. Кеше сіздер хабарласып 9 миллион болды дегенде өзім таң қалып қалдым. Сол кезде, иә, сол кезде ойбай 9 миллион болды ма деп шошып өзімде. Біз де таң қалып отырмыз. Негізі әдемі суреттер, әдемі бейне, сіздің айтпағыңызды да түсініп отырмыз. Месседж ауылда аңсап баратындар көп. Неліктен жалпы қаладан ауылға көштіңіздер? Қайта қояйыншы бұл сұрағымды. Ауылдық өмір ұнайды. 10 жылда қалада тұрдыңыздар ғой енді, иә? Жоқ, негізі өзім үйленгеннен бері Тоғызбұлақ ауылында тұрамыз. Жайлауға шыққанымызға 4 жыл болды. А оның алдында қалада тұрдыңыздар? Оның алдында жай үйленбей тұрып тұрған кез ғой. Жай барып келіп жүрдіңіздер? Иә, барып келіп жүрген кезіміз. Ал былай нақты біз ауылда тұрамыз өзіміз, Тоғызбұлақ ауылында.
Ауылдың адамдары сол. Енді ауылдағы өмір қалай болып жатыр жалпы ауылда? Ауылға бармағанымызға да біраз уақыт болып қалды енді. Сізді көріп бір ауылдың бір тамаша бір көрінісі көз алдымызға келіп жатыр енді. Таңертең тұрасыздар, алтыда тұрасыздар ма? Бесте ма? Алтыда тұрамыз деп берсеңіз. Сол таңертең алтыда тұрамыз, мал жайымыз жайғап, балашаны сабаққа жібереміз. Соның үйдің тірлігі, үйдің тірлігімен әрбір баланы сабағын оқытамыз сабақтан келгеннен кейін. Сондай ғана жұмыстар, былай құртымызды, майымызды жасаймыз сол өзіміздің. Құрбыларыңызбен саңырау құлақ теруге барады екенсіз, білемісіз? Иә. Жайлауда. Көңілді. Иә, жайлауда өзіміз таңертең тұрып, малжанды реттеп, сиырымызды тауып, құртмайымызды жасап аламыз да. Көрші тәтем бар, сол кісі үйретті. Тауға барамыз, уақыт өткізу үшін бір жағынан өзімізге ермек қылып, тауға барып гриб етереміз. Содан қалаға келеміз соны. Сатасыз. Иә. Кәсіп қыласыз. Сонымен жайлауда сіздің кәсібіңіз не қазіргі уақытта? Негізгі кәсібіңіз? Былай ешқандай прям кәсіп жоқ. Былай құртмайды сол жасап, сатып. Мал шаруашылығы. Иә, мал шаруашылығы жағынан ғана. Мен негізі кәсіп жолы бекерден бекер сөз қозғап жатқан жоқпын. Мен бір ақпарат естідім, Лунара. Сіз ешқандай несиеңіз жоқ деп естідік. Иә. Рас па? Рас ақпарат па? Рас. Алып көрген жоқсыз? Жоқ, алмадық. Аллаға шүкір, оған әлі келіккен жоқпыз де. Сіз түсініп тұрсыз ба, қазіргі статистиканы бұзып жатсыз? Әсел ханым, негізі қазір екінің бірінде бір екі несиесі бар, кем дегенде. Сіз мүлдем алмаған екенсіз, жолдасыңызды алмаған, иә? Жоқ, жоқ. Неліктен? Себебі ешқандай мұқтаждық болған жоқ. Жоқ, мұқтаждық. Алтын, iPhone дегендерге қызықпайсыз ба, әлде қажеттілік жоқ па сонда? Қызықпаймын мен ондай iPhone, телефонның бәрі бір деп ойлаймын мен, оның ерекшелігі ешқандай жоқ. Лишь бы телефон болса болды, байланысқа шығып, кішкене бала шағыңмен, неңмен сөйлесетін, үй ішіңмен, әке шешеңмен сөйлескенге, ал прям айфон әпер, маған ананы әпер деп өйтіп, білмеймін, қолқа салғым келмейді да, салмаймын да деп ойлаймын. Жан тыныштығын тапқан адамдар деген болады. Дәл қазір сол кісіні мен көз алдымда көріп отырмын. Бірақ айтыңызшы, шыныңызды айтыңызшы, күйеуіңізге қалаға көшейік, қалаға көшейік деп айтпайсыз ба? Жоқ. Көп әйелдер қалаға көшкісі келеді бәрібір. Жоқ, керісінше. Маған ауылдық өмір қатты ұнайды. Мен керісінше қалаға келем ғой. Қалаға келіп, осы қалада жүріп, жұмыстармен ары бері жүрген кезде қаланың адамдарын көремін де, шіркін-ай, не ап мұндай деп. Неге өйткені? Қандай сонда? Мейірімділіктен кішкене аздау сияқты үйтім. Иә. Өйткені мен мысалы автобуста да тұрғанның өзінде байқайсыз да, үлкен кісілер мысалы тұрып тұрады. Оған жаман боламын, мен өзім ішімнен жаман болып. Әкешеміздің тәрбиесі де сондай болған, үлкенді сыйлап, үлкенді құрметтеп, ана қалаға келген кезде жас балалардың тұрып тұрғаны, еще үлкен кісілерге зіркілдеп сөйлегені маған ондай өте жағымсыз нәрсе береді. Сондықтан ауылымда, өзімнің үйімде рахат сезінемін өйткені. Қазір ауылыңыз көріп отыр ма, сізді айтып кеттіңіз ба, хабарға шығамын деп. Қол бұлғап қойсаңызшы. Сәлем жолдаңызшы. Алматы облысы Кеген ауданы қандай ауыл? Тоғызбұлақ ауылына сәлем жолдаймын. Жалпы сізді ауылда ғана емес, қалада да жүргенде танитын шығар, иә? Тоқтата ма, суретке түсіре ма? Жоқ, ондай өйткен жоқ. Байқаған жоқсыз ба? Бір-екі жерден не қылдым, сізді бір көрген сияқтымын, бір жерден түріңіз таныс деп былай ғана не істеді, былай прям суретке түсіп ондай істеген жоқ. Бүгіннен бастап түсесіз. Осы студиядан шыққаннан бастап өзіңізбен, иә. Енді жалпы ауылда енді көп адам жаңағыдай, енді қалада психологқа барады, анда барады, енді көп қой енді жүрісі. Жалпы ауылда сырласатын өзіңіздің құрбы құрдастарыңыз көп қой? Иә, бар әрине. Құрбым бар. Оларсыз мысалы мен білмеймін, қалаға даже оларсыз кеткім де келмейді. Олар мен байланыс қалғанда бір бауырдай болып кеткенбіз біз. Сондықтан да қалаларыңыз жарай. Ал жайлауда ше? Жайлауда көп адам жоқ қой енді. Жайлауда ма? Және былай сұрайыншы мен, қыз келіншек болып сұрайыншы, сіз енді жолдасыңыз кетіп қалады, сіз жайлаудасыз, ол келмейді біраз уақыт. Ренжитін уақыттарыңыз бар шығар? Ренжисіз ба күйеуіңізге? Қалай ренішті басасыз дегендей ғой, психолог құрбыларыңыз бар ма? Білмеймін, өйтіп. Ренжіп көрген жоқсыз ба жолдасыңызға? Өйтіп ренжімейміз, біз өйткені, білмеймін, мен сол жанымда болса жолдасым, мен бәрін сырып қоюға дайынмын. Тек қана сол қасымда болса болды. Жолдасым демекші, біз дәл қазір Әсел жеңгейдің Айдос Үркімбаев мырзамен WhatsApp желісі арқылы байланысқа шыққалы отырмыз. Ал Лунара, өзің. Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн.
Assalamualaikum salam, kalay kaldıңыз? Керемет. Сиздин көңүлүңүз кай калай? Айдос мырза, биздин студияда келинчек заман эсен жетти мине. Айдос деп жазган биз. Атынай дейм мен. Атынай дейди кеп. Калай? Атынай дейди. Атынай а. Сиз калай эркелетесиз Айдос мырза? Мен ашылып кеттим. Ашылып кеткен. Кандай күчтү, орталарыңызда энди 4 бала бар гой, э? Кателешпесем. Үлкөнүңүз канчада? 13-те. Сабакта? 13-те, э, 13 жашында. Сиздин осындай махабатыңызды, колдооңузду, бир-бириңизге сезимиңизди көрүп, бул балалар да бакытты экен. Казыр энди сиз Астанадасыз гой, э, кателешпесем? Алматыда, кате, э, Алматыдасыз гой? Ауылда өзүмүз. Ауылда. Жок, мен кыстауда, ауылда. Келишегиңиз Астанага кетти, кыйналып калган жоксуз ба? Жок. Мени колдоп, осы бүкүл шаруачылыктын жүгү сизге артты гой энди. Үлгөрүп жатсыз ба? Я үлгөрүп жатам. Кандай колдоо? Дал азыр кайдасыз? Азыр жа мал жактамын. Кыстауда. Айдос мырза, келинчегиңиз әлеуметтік желіде 10 миллион қаралым жинап жатыр мінекей. Жұлдыз болды, танымал. Қалай қабылдап жатсыз жолдас ретінде? Жақсы қолдап жатырмыз енді. Бірнеше бірге контентті түсіруге жоспар бар ма? Билеп дегендей. Сіз түсіндіңіз болып кетесіз. Жақсы. Енді келіншегіңізді осындай жайлау өміріне, ауыл өміріне қалай қызықтырдыңыз? Әсел ханымды тыңдап, естіп, жолдасым қай жақта, мен де сол жақтамын деген сөзіне қарағанда сіздің бір ықпалыңыз бар болып тұр ғой. Қалай қызықтырдыңыз? Көп әйелдер барғысы келмейді ғой ауылға. Енді ол өзі қолдап бірге істейік деп сөйтті. Оны бірге істеп жатырмыз енді. 3-4 жыл болды айландырғалы. Керемет. Мал жанды. Еске береке берсін. Айдос мырза, сізбен байланысқа шыққанымызға қуаныштымын. Қуаныштымыз және қолың Әсел ханымның, келіншегіңіздің қолынан керемет шығатын тағы бір өнерін бәлкім қазір тікелей эфирде тағы баш етерсіз айтып. Айтып жібересіз дейсіз ба? Иә, қандай тағы да қолынан басқа өнері бар? Қандай өнері бар? Келетін. Әсел ханым. Басқа моншақ бірдемелермен жақсы жасайды. Сувенирлер. Айдос мырза, бізбен тікелей байланысқа шыққаныңызға алғысымыз шексіз. Мінекей Әсел, қолыңызды бұлғап қойыңыз. Рахмет көп-көп сізге. Енді бір сұрақ, Әсел ханым. Бір жерге шығатын кезде жолдасыңыздан рұқсат сұрайсыз ба? Жоқ әлде? Әрине. Онсыз шықпаймын, біз қайда. Рұқсатын берді. Ол кеше тұрады, сосын шығам деп. Мөр басылады, қағазға қол қойылады дейсіз ғой. Енді бір-бірлеріңізге деген жолы қарым-қатынасты көріп бізде тәнті болып отырмыз. Қазір бәлкім қателесуі мүмкін, бірақ қаладағы отбасы жұптарында күйзеліске байланысты ма білмеймін, әйтеуір бір-бірлеріне қарым-қатынас, сезім, жылулық жойылып кеткен секілді. Ал сіздерге сақтап қалуына не себеп? Қандай кеңес берер едіңіз? Мен ойлаймын, ең бастысы адам ашу-ызаны бойында көп ұстамау керек. Негізі ең бірінші қасиет, өйткені сіз за мен ашулы болсаңыз, мысалы за болсаңыз, оған сол залықпен одан бетер ары өршітіп араңыз суытып жібересіз деп ойлаймын. Сондықтан тек қана ондай ашуды қазір шығардың, қазір жоқ қылдың, солай істеген дұрыс сияқты. Тез ашуланып, тез басылып, бір-біріңді тек қана жақсы жағынан көріп, жақсы көріп, іздеп сөйтіп тұрған дұрыс сияқты деп ойлаймын. Көбінесе сол ұрысқаннан кезде адамдар бір-бірімен сөйлеспей біразға шейін араласпай, андай прям қарамай бір-біріне енді ренжіп жүреді ғой біраз күн сөйлеспей. А бізде өйтпейді, бізде де ашу болады, енді ұрыс болмай тұрмайды ғой, бір шаңырақ болған соң. Бірақ реніш тез ұмытылады бізде. Иә, өте биязы, өте сондай бір мінезі көрген жігіт екен, жаңа көріп отырмыз. Енді жеңге бер мектебі деген дүние бар. Енді қайындарыңыздың саны қанша? Жалпы жақсы жеңге болу үшін қайындармен қалай қарым қатынас орнату керек? Жалпы көп жағдайда жеңгелеріме қазір қайындарының арасында қарым қатынас бұзылып кеткен, жаңа ағалары араласпайды деген сияқты. Көбінесе жеңгелерге не жетіспейді, өзіңіздің кеңесіңізді десекші, қандай құндылықтарға аса басымен беру керек? Менің ойымша сен жолдасың жағыңды да өз жағыңды бірдей көруің керексің. Ешкімді бөлмеу керексің ешқашан. Сен бауырыңа қалай қарайсың, солай өзінің
кайны кайнагаларың бәрине солай карасаң, со көзде ортада не бир беріктік бір ұсталынат деп ойлайм. Өйткені білмеймін мен өзім мысалы ағамды қалай жақсы көрем өзімнің қайнағамды тура сондай жақсы көрем. Бәрінде сондай да ата енем болсын, кім болсын мен солай өмір сүрген жақсы көрем. Бөліп жарғанда керемет. Әсел ханым, бізге уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Жалпы сізді көріп мен былай түйдім, Данияр мырза, бізге ауылға көшу керек секілді. Сол кезде қарым-қатынасты сезіндім. Енді сіз жеңеше деп танылдыңыз ғой әлеуметтік желіде. Жеңгелер мектебінің туын жоғары ұстап жүре беріңіз. Студияға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз.